Петропавлда 500-ден астам солтүстік қазақстандық оқушы республикалық пәндік олимпиаданың облыстық кезеңде білімін сынға салуда. Үміткерлер екі күн бойы жалпы білім беретін пәндер бойынша күрделі тапсырмаларды орындайды. Нәтижесінде жоғары ұпай жинағандары республикалық және халықаралық сайыстарға жолдама алмақ. Математика секциясында жоғары сынып оқушылары күрделі есептерді шығару үстінде. Әбу Досмұхамбетов атында облыстық дарынды балаларға мамандандырылған гимназия интернатының оқушысы Ильяс Қазиев республикалық олимпиада аясында ұйымдастырылған пәндік сайысқа ұзақ уақыт дайындалғандығын айтады. Осы олимпиадаға мен өте көп дайындалдым. Өзім мұғаліммен әр түрлі тақырыптар оқыдым. Осы барлық математикадан қасатын оқушыларға сәттілік тілеймін. Пәндік олимпиаданың облыстық кезеңіне 500-ден астам оқушы қатысуда. Оқуда озаттардың білімін Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінің оқытушылары екі күн бойы бағалайды. Білім басқармасындағылар жылына бір рет өткізілетін мұндай пәндік олимпиадалар білім сапасының деңгейін саралап отыру үшін қажет дейді. Жалпы білім беретін облыстық олимпиада жүріп жатыр. 500-ден астам 13 ауданнан және Петропавл қаласынан оқушылар келді. Барлығының дайын іріктеуден өткен дайындықтары өте жақсы деп ойлаймын. Ертең 6 қаңтар күні облыстық деңгейдегі екінші туры басталады. Оған бірінші турдан өткен балалар ғана өтеледі. Пәндік олимпиаданың қорытындысы келесі күні шығарылмақ. Ең жоғары ұпай жинаған үміткерлер республикалық кезеңге жолдама алады. Берік Қасен, Арман Жаманғызов, муниципалдық телеарна.